Сәлеметсіздер ме, достар! Бүгін сабақта магазин рейтингін анықтайтын боламыз. Ол үшін тағы да Trendyol приложениесіне кіреміз. Міне, категорияларға кіреміз. Оң жақта тұр категориялар, міне, көкпен жазылып белгіленді. Міне, осының ішінен кез келген, мысалы, затты таңдаймыз. Поискке салып, переводчик арқылы салсақ болады. Мысалға, мен сумка қарағым келіп тұр. Міне, сумкалар, сумканың неше түрлісі бар. Осының ішінен қандай сумка алғымыз келеді, өзімізге ұнағанын таңдаймыз. Ішінде көптеген магазиндердің бірнеше заттары шығады. Өзімізге ұнағанын таңдап аламыз. Мысалға, мен ана жерден таңдадым. Балалар, аналар мен балаларға арналған сумканы, «Бебек» дегенді таңдаймын. Сол кезде бізге мама сумкалар шығады. Міне, неше түрлісі шықты. Осының ішінен мен мына сумканы таңдағым келіп тұр. 114 лира тұрады екен осы сумка. Міне, 114 лира. Оның бағасын қалай шығарамыз? Мына поискке саламыз, 114 лира в тенге деп шығарсақ, автоматты түрде бізге Қазақстан бағасын шығарып береді. Осы бағаны біздің бізден алатын болады. Магазин бағасы осы бойынша төлем жасаймыз. 3479 теңге тұрады екен. Және де осыған кіреміз. Міне, «Если теслимат» деген тұр сол жақта, жоғарыда. Бұл дегеніміз жылдам жеткізу дегенді білдіреді. Бір күн ішінде каргоға жеткізіледі. Міне, қызылмен белгіленді. Бір күн ішінде каргоға жеткізіледі деген сөз. «Карго bedava» деген каргоға дейінгі жеткізу тегін деген сөз. Және де магазин рейтингін қалай анықтаймыз? Мына жерде жұлдызшалар тұр сумканың астында. 4,5 жұлдыз деген ол өте жақсы деген не баға. Өйткені төрттен жоғары болса, төрт пен беспен белгіленеді жоғары бағалар, төрттен жоғары болса, жақсы. «Вой Бэби» деген ол магазиннің атауы. Және де мына жерде не, магазиннің рейтингі көрініп тұр. 10 балдық шкаламен белгіленеді. Бұл да өте жақсы, жоғары баға. Мына жерде бізге 375 лираға тапсырыс берсеңіз, 30 лира подарокке беріледі деген купондар. Және де мына жерде сумкалардың түрлері тұр. Қандай сумка таңдағыңыз келеді, осы жерден түрін таңдауыңызға болады. Және де төменге қарай түсеміз. Мына жерде бізде сол сумканы алған кісілердің отзывтары. 720 адам сатып алған екен және солар отзыв жасаған. Олар да 5 жұлдызбен белгілеген. Барлығы жақсы, өте күшті качестводағы сумка деген сөз. Қорықпай ала беруіңізге болады. Және де енді келесі бұл сумканың, міне, мына жерде фото отзывтар көрінеді. «Фото» деген жазуда, міне, шынайы фотолары алған кісілердің көрсетіледі. Міне, качествосы супер. Алған кісілердің фото отчеттары, суреттен ақ качествосы көрініп тұр. Осылайша магазин рейтингін анықтаймыз. Міне, осылай жасауға болады.